Сәлем қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін мынандай амбре көйлектің қалай тоқылатынын көрсетемін. Бұл бізде көйлектің екінші бөлімі. Біз бірінші бөлімінде көйлектің үстіңгі бөлігін тоқыған болатынбыз. Енді көйлектің етегін тоқимыз. Көйлектің етегі 3 қатардан болады, мынандай 3 бөліктен. Асты неке мынандай сетка болады. Мынандай сетканы мен ақ жіптен тоқыдым. Себебі мына жібім жетпей қалатын болғандықтан осындай ақ жіптен тоқыдым. Өте жіңішке жіп, 100% хлопок жіптен тоқыдым. Сіздер ақ жіптен тоқым келмей десеңіздер, мынау ең басты жіппен тоқысаңыздар болады. Неке осындай, мына жерде узоры қайталана береді, үш бөлігінде. Кеттік, бастаймыз. Бір воздушный үлдік, сол жерге бір безнакеді тоқимыз, үш рет ауаға ілеміз, осы жіпке тағы да бір безнакеді тоқимыз. Әрі қарай крючоққа екі рет ілеміз, екі жіп өткіземіз, үшінші жіпке тоқимыз. Екі жіптен шығарып отырамыз. Екі рет ауаға ілеміз, тағы да екі рет ілеміз, сол тесікке тағы да тоқимыз. Екі рет ауаға ілемін, тағы да екі рет крючок ілемін, сол жіпке тағы да тоқимыз. Екі рет ауаға ілемін, крючокқа екі рет ілемін, сол жіпке тағы да тоқимыз. Бір жіпке 4 рет тоқыдық. Әрі қарай тоқимыз. Екі жіп өткіземіз. Үшінші жіпке безнакеді тоқимыз. Үш рет ауаға ілеміз. Сол жіпке безнакеді тоқимыз. Біз уже қайталап жатырмыз. Мынаны енді мынаны қайталаймыз. Екі рет крючокқа ілемін, екі жіп өткіземін, үшінші жіпке тоқимын. Екі воздушный петель, тағы да крючокқа екі рет ілемін, сол тесікке тағы да тоқимын. Екі воздушный петель, екі рет ілемін, сол тесікке тоқимын. Үшеу болды. Екі воздушный петель, крючокқа екі рет ілемін, сол тесікке тоқимын. Екі жіп өткіземін. 1-2 үшінші жіпке безнакеді тоқимын. Осылайынан аяғына дейін қайталаймыз. Мынаны қайталаймыз, мынаны қайталаймыз. Осылай кезектесіп аяғына дейін тоқимыз. Мінекей мен қатарды аяқтадым. Енді жабамыз мына жерге. Так. Енді бізде мінекей мынандай 4 тоқылғаны бар. Одан кейін оның арасында кішкентай безнакеді тоқылған кішкентай аркаларымыз бар. Мінекей соған өтеміз. Аркаға өттік. Осы аркаға өтеміз.
жылжып аркаға өттік. 6 воздушный петель тоқимыз. Осы кішкентай аркаға 4 рет 2 іліп тоқимыз. Араларында 2 воздушный петель бар. 2 воздушный петель. Тағы да ілеміз. Крючокқа 2 рет ілдік. Сол тесікке тағы да тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Тағы да крючокқа 2 рет ілеміз. Сол жерге тағы да тоқимыз. Енді бізде былай болып жатырды. Мына екеуінің орны ауысып жатыр. Мына жерге кішкентай тоқимыз, мына жерге үлкенін тоқимыз. Түсінікті, иә? Енді бізде қараңыздар, төртеу мында тоқыдық. Мына жерде ортаңғы аркаға өтеміз. Безнакеда. Үш рет ауаға ілеміз. Осы жерге бір безнакеда тоқимыз. Екі рет ілеміз. Мына кішкентай аркаға барамыз, тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз, крючокқа екі рет ілеміз, сол аркаға тағы да тоқимыз. Барлығы төртеу болу керек. Екі рет воздушный петель, екі рет крючок қалемі, сол жерге төртіншісін тоқып жатырмын. Ортаңғы аркаға безнакеда тоқиымыз. Үш рет ауаға ілеміз. Осы жерге бір безнакеда. Түсінікті, иә? Екеуінің, мына екеуінің орны ауысып тоқылып жатыр. Тағы да көрсетемін. Екі рет крючокқа ілеміз. Кішкентай аркаға барамыз, тоқимыз. Екі воздушный петель. Тағы да крючокқа екі рет ілемін. Сол жерге тоқимын. Екі рет крючокқа ілемін. Осы аркаға үшіншісін тоқып жатырмын. Екі воздушный петель. Екі рет крючокқа ілемін. Осы аркаға үшіншісін тоқып жатырмын. Екі воздушный петель. Крючокқа екі рет ілемін. Сол аркаға төртіншісін тоқып жатырмын. Ортаңғы аркаға барып, безнакеда тоқимыз. Үш рет ауаға ілемін. Осы жерге тағы да безнакеда тоқимын. Осылайынан аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, мен қатарды аяқтадым. Біз басында 6-ға көтерілген болатынбыз. Соның төртіншісіне барамыз да жабамыз. Неге осылай болды? Енді бізге мынау ортаңғы тесікке аркаға жылжу керек біз. Ол үшін осылайынан жылжимыз. Ортаңғы аркаға жылжыдық. Так, бұл бізде үшінші қатар, иә. Енді мына екеуін орын ауыстырып тоқимыз. Сол жаңа не тоқыдық, соны қайталаймыз. Тек қана орындар ауысады. Бір рет ауаға ілдім. Екі рет, үш рет. Осы аркаға
бір без знакида. Екі рет крючоққа лемін, келесі аркаға барамын, кішкентай аркаға. Оған тоқимыз. Сол қалай тоқыдық, солай тоқимыз. Тек қана орындары ауысады. Екі воздушный петель, екі рет крючоққа лемін. Сол тесікке тағы да тоқимын, үшіншісін тоқып жатырмын. Екі воздушный петель, екі рет крючоққа лемін. Сол аркаға төртіншісін тоқып жатырмын. Төрте тоқыдым. Келесі ортаңғы аркаға безнакеда тоқимыз. Үш рет ауаға ілемін. Осы аркаға бір безнакеда тоқимын. Қысылайынан қайталай береміз. Екі рет крючоққа лемін. Келесі кішкентай аркаға төрт рет тоқимыз. Екі воздушный петель, екі рет ілеміз. Осы жерге екіншісін тоқып жатырмын. Екі воздушный петель, екі рет ілемін крючоққа. Үшіншісін тоқимыз. Екі воздушный петель, екі рет крючоққа лемін. Осы жерге төртіншісін тоқимын. Қайталаймыз. Ортаға аркаға безнакида, үш рет ауаға ілемін. Қазір. Осы жерге тағы да бір безнакида. Осылайынан бір айналып шығамыз. Қатарды аяқтадым. Біз басында мына жерде тоқыған болатынбыз. Мінекей безнакида мен сол жерге барып жабамыз. Болды. Бұл бізде үшінші қатар бітті. Енді 4-ші қатар мен 10-ші қатарды осы қайталайды. 4-ші қатар мен 10-ші қатарды 2-ші қатар, 3-ші қатар, 2-ші қатар, 3-ші қатар осылайынан кезек-кезек ауыстырып отырып тоқимыз. 4 пен 10-ші қатарды самостоятельно өзіміз тоқимыз. 2 мен 3-ші қатарды қайталап отырамыз. Егерде тоқи алмайым десеңіздер, видеоны артқа қарай айналдырыңыздар, сол жерден қарап тоқыңыздар. Мінекей мен 10 қатар тоқыдым. Мінекей осындай болды. Қазір өлшеп көрсетемін. Тоғыз жарым сантиметр болды. Енді ары қарай 11-ші қатар тоқимыз. Енді ортаңғы аркаға жылжу арқылы өтіп аламыз бірінші. Бұл бізде 11-ші қатар. Үш рет көтерілеміз. Екі рет крючоққа ілеміз, осы аркаға тоқимыз. Үш рет ауаға ілеміз, осы аркаға жабамыз. Қайталаймыз осы жерге. Үш рет көтерілеміз, екі рет крючоққа ілеміз, осы аркаға тоқимыз, үш рет ауаға ілеміз, осы жерге жабамыз. Тағы да тоқимыз осы жерге, үшке көтерілеміз, екі рет крючоққа ілеміз, осы аркаға тоқимыз. Үш рет ауаға ілеміз,
3-ке көтерілдік. Енді арканың мына жеріндегі жібіне жабамыз. Бір аркаға 3 рет тоқыдық мінекей. Енді 4 рет ауаға үрлейміз. Келесі кішкентай аркамыз бар міне. Осыған жабамыз. 4 рет ауаға үрлейміз. Ортаңғы аркаға өтеміз. Жабу арқылы. Енді қайталаймыз. Мынаны қайталаймыз. 3 рет ауаға үлемін. 2 рет крючокқа үлемін. Осы аркаға тоқимын. Үш рет ауаға үлемін. Осы аркаға жабамын. Қайталаймыз. 3-ке көтерілеміз. 2 рет крючокқа үлемін, осы аркаға тоқимыз. 3 рет ауаға үлемін. Және жабамыз. Екеу тоқыдық, үшіншісін тоқимыз. 3 рет ауаға үлемін, крючокқа 2 рет үлемін, осы аркаға тоқимыз. 3 рет ауаға үлемін. Арканың ең соңғы жібіне жабамыз. 4 рет ауаға үлемін. Келесі кішкентай арка бар міне, соған жабамыз. 4 рет ауаға үлемін. Ортаңғы аркаға жабамын. Неке осылай аяғына дейін қайталаймыз. Бір қатар. Неке мен қатарды аяқтадым. Аркаға барып жабамыз. Неке осындай болды. Енді жіпті қиып тастаймыз, ол үшін бір рет ауаға үлейміз де, қайшымен қиямыз. Енді бізге көйлектің астына, бұл әлі біткен жоқ, көйлектің астына бізге сетка тоқу керек. Мына жіп бізге жетпегендіктен, біз астына басқа жіп қолданамыз. Ақ түсті жіпті қолданамыз. Мына менде 100% хлопок. Осыны екіге қабаттап, осымен тоқимын. Бір қабатпен тоқуға болады. Қазір көреміз енді. Ол үшін бізге бірінші дайындап аламыз наны. Ішке қаратып, нау бокалбойдан. Біз естеріңізде болса, біз мына жерде бір қатар снакедім тоқыған болатын. Біз әр жіпке бір қатар неге осыдан бастаймыз. Мына жерде 3-ке көтерілген жер бар мінекей. Осы жерден бастаймыз. Так. Бекітіп алдық. Енді қараңыздар.
бір қабатпен тоқиым деп шештім. Екеуі қалың болып кететін сияқты. Чипті бірінші дайындап аламыз. Паковайдан бастаймыз. Үшке көтерілген жер бар бізде. Неке. Жібімізді бекітеміз. Енді сетка тоқимыз. Бесеу көтерілеміз үстіге. Так, бесеу көтерілдік. Крючоқа екі рет ілеміз. Екі жіп өткіземіз. Бір, екі. Үшінші жіпке барып тоқимыз. Яғни жіпті ішкі жағынан алу керек бізге. Толықтай алмаймыз, себебі сырт жағына көрініп қалады. Тоқыдық. Екі рет ауаға ілеміз. Тағы да екі рет крючоққа ілеміз де. Екеуін өткіземіз. Бір, екі. Үшінші жіпке тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Осылайынан аяғына дейін қайталаймыз. Екі жіп өткіземіз. Үшінші жіпке барып тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Крючоққа екі рет ілеміз. Екі жіп өткіземіз. Үшінші жіпке тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Осылайынан бір айналып шығамыз. Содан кейін ары қарай көрсетемін. Неке мен бір айналып шықтым. Басында біз беске көтерілген болатынбыз. Соның екінші жіпке жабамыз. Неке осындай болды. Енді мына аркаға өтеміз. Бес рет ауаға ілеміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт, бес. Екі рет крючоққа ілеміз. Келесі аркаға тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Үшінші аркаға тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Төртінші аркаға тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Осы жерге тағы да біреу тоқимыз. Әр төртінші жіп сайын, төртінші аркаға сайын бізде екі жіп көбейтіліп отырады. Екі рет ауаға ілемін. Крючоққа екі рет ілемін. Келесі аркаға біреу тоқимын. Екі рет ауаға ілемін. Крючоққа екі рет ілемін. Келесі екінші арка тоқылды. Екі рет ауаға ілемін. Крючоққа екі рет ілемін. Келесі үшінші арка. Екі рет ауаға ілемін. Екі рет крючоққа ілемін. Төртінші аркаға екі рет тоқимыз. Біреу. Екі воздушный петель.
крючокқа екіртілеміз осы жерге екінші. Осылайынан жібімізді көбейтеміз. Сетка бізде барлығы 7 қатар болу керек. Екінші қатар тоқып отырмыз. Үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы, жетінші қатарда бізде көбейту жоқ. Тек қана осы екінші қатарда ғана көбейтеміз. Бізге мына жерде 1 сантиметр қалғанша 1 сантиметрге жеткізбей сетка тоқу керекпіз. Неке 6 қатар сетка тоқыдым. Мынау ішіндегі жіп бізде мынадан аз кетпеу керек қой. Соңғы 7-ші жіпті қимаймыз. Осынан ұзын қып бір рет ауаға іліп, ұзын қып былай қойып қойыңыздар. Енді бір қатар мына жіппен тоқимыз. Бір қатар тоқимыз. Так, мына несінен бастаймыз. Шетінен бастаймыз. Басында мінекей мына жерден басталды бізде. Одан мына жаққа қарай айналдырып тоқығанда ол жылжиды. Осы неден боковойдан бастау керек бізге. Сол басында қалай бастадық? Беске көтерілеміз. Екі рет ауаға ілеміз. Келесі аркаға тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Ешқандай жіптерді көбейтпейміз. Әр аркаға бір-бірден тоқып шығамыз. Бір айналдырамыз, осай, сонымен сосын сеткамыз бітеді, арғарай көйлектің етегін жалғастыратын боламыз. Неке бір қатар тоқыдым. Енді етегін жалғастырамыз. Осыны қайталаймыз біз. Бірінші қатар мен 11-ші қатарды қайталап шығамыз. Бізде бірінші қатар. Без знакида тоқимыз. Үш рет ауаға ілеміз. Осы жерге без знакида тоқимыз. Екі жіп өткіземіз. Үшінші жіпке столбик знакидан біреу. Екі рет ауаға ілеміз. Столбик с накидом осы жерге. Екі рет ауаға ілеміз. Тағы да осы жерге. Үшінші рет столбик с накидом тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Осы жерге тағы да столбик с накидом. Естеріңізде болса, бірінші қатар бізде осындай болатын. Екі жіп өткіземіз. Үшінші жіпке. Без накида тоқимыз. Үш рет ауаға ілеміз. Осы жерге бір без накида. Әрі қарай тағы да екі жіп өткіземіз. Үшінші жіпке столбик с накидом. Екі рет ауаға ілеміз. Тағы да столбик с накидом. Екі рет ауаға ілеміз. Осы жерге үшіншісін тоқимыз. Екі рет ауаға ілеміз. Және соңғы төртінші. Екі жіп өткіземіз. Үшінші жіпке без накида тоқимыз. Үш рет ауаға ілеміз.
осы жерге тағы да бір безін әкеді. Осылайынан бір айналып шығамыз. Екеуін қайталап отырып, тоқып отырамыз. Мен қатарда аяқтадым. Жабамыз. Кішкентай аркаға өттім. Енді бұл жерге бізге беске көтерілеміз. Екінші қатарды тоқимыз. Екінші қатарда бізде уже крючоқа екі рет ілінеді. Осы кішкентай аркаға тоқимыз. Екеу тоқыдық. Екі воздушный петель. Тоқыдық үшіншісін. Екі воздушный петель. Төртеу тоқыдық. Келесі ортаңғы аркаға безнакеда тоқиымыз. Үш рет тауаға үрлейміз. Осы жерге тағы да бір безнакеда. Қайталаймыз. Екі рет крючок қалиымыз. Келесі кішкентай аркаға тоқиымыз. Екі рет тауаға үрлейміз. Екі рет крючок қалиымыз. Екінші рет тоқимыз, екі рет ауаға ілеміз, үшінші рет тоқимыз сол аркаға, екі рет ауаға ілеміз, төртінші рет тоқимыз. Келесі ортаңғы аркаға безнакеда тоқимыз, үш рет ауаға ілеміз, осы жерге тағы да бір безнакеда. Осылайынан қайталаймыз. Бір айналып шығамыз. Үшінші жіпке жабамыз. Ортаңғы аркаға өтеміз. Үшінші қатар бұл бізде. Бір рет безнакеда. Үш рет ауаға ілеміз. Осы жерге. Бір безнакеда. Екі рет крючок қалиымыз. Келесі кішкентай аркамызға тоқиымыз. Екі воздушный петель. Тағы крючокқа екі рет ілеміз. Сол жерге тағы да тоқиымыз. Төрт рет тоқиымыз. Екеуінің орындары ауысып жатыр. Және төртіншісі. Келесі ортаңғы аркаға бір безнакеда. Үш рет ауаға ілеміз. Осы жерге бір безнакеда. Келесі кішкентай аркаға екі рет крючок ілеміз. Тоқимыз. Екі воздушный петель. Екі рет крючок қалиымыз, осы жерге тағы да тоқимыз. Барлығы бізде төртеу. Келесі ортаңғы аркаға безнакеда. Үш рет ауаға, осы жерге бір безнакеда. Осылай үшінші қатарды аяғына дейін тоқимыз. Үшінші қатарды бітіргеннен кейін төртінші мен оныншы қатар қайталана береді. Бірінші қатардан бастап төртінші қатарға дейін қайталанады. Сөйтіп осының барлығы он қатар бізге тоқу керек. Юбканың екінші бөлігін бітірдім. 11 қатар тоқыдым мінекей. Жібімнің түстері өзгеріп жатыр. Мінекей.
Неге мына жерден жаптым да. Жаптым да, бір рет ауаға іліп, жіпті қиып тастаймыз. Енді сетканы жалғастырамыз. Жіпті қима деп алдында айтқан болатынмын. Сол осы немен жалғастырып кету керек. Мен жібім негізі үш шақта тұру керек, мынау сыртына қалып кетті, бірақ ештеңе етпейді. Тартып отырамын. Так, сетка тоқимыз. Біз мына қатардан емес, мына сол ақ жіптен бастап тоқимыз. Так, бір рет мен көтерілдім. 2, 3, 4, 5. Екі рет крючок алеміз. Мына жерге тоқимыз. 7 қатар. Ақ жіппен тоқимыз, 8-ші қатар мына жіппен тоқимыз. 2-ші қатарда бізде не бар? Жіпті көбейту бар, е? Қазір 1-ші қатар тоқып отырмыз. Мына жерге тоқыдым, 2 рет ауаға ілдім. Тағы да крючокқа 2 рет ілемін де, мына жерге келесіге тоқимын. Екі рет тауаға лемін, күршіға екі рет лемін, әр қарай келесі сеткаға тоқимыз. Екі рет тауаға лемін, екі рет күршіға лемін, келесі арқаға тоқимыз. Екі рет тауаға лемін, екі рет крючок қалемін, келесі арқаға тоқимыз. Осылайынан бір қатар тоқимыз. Алдында тоқығанымыз қайталап атырқ. Ешқандай өзгеріс жоқ. Неке, бұл бізде бірінші қатар, екінші қатарда үшінші жіпке жабамызда, тағы да беске көтерілеміз. Екінші қатарда ұжы бізде не болады? Көбейту болады, мұна дағындай. Екінші қатарда көбейту қой. Бірінші, екінші, үшіншісін тоқимыз, төртіншісіне екеу тоқимыз. Естеріңізде, е? Қазы мен көрсетем, мынаны бірінші аяқтап алайық, сосын екінші қатарды көрсетем тағы. Бірінші қатарды аяқтадым, екі рет ауаға ілдім. Біз басында беске көтерілдік, сол үшінші жіпке жауап тастаймыз. Екінші қатар, екінші қатарда көбейтеміз. Беске көтерілдім, екі рет ауаға ілемін. Келесі арқаға тоқимын, екі рет ауаға ілемін, крючокқа екі рет ілемін, екінші арқаға тоқимын, екі рет ауаға ілемін, үшінші арқаға тоқимын, екі рет ауаға ілемін, төртінші арқаға екеу тоқимын, екі рет ауаға ілемін, осы жерге тағы да сынакедім. Әр төртінші арқаға көбейтіп отырамыз. 2-2-ден. Қалған 7 қатар ақ жіппен тоқимыз. 8-ші қатар мына жібімізбен тоқимыз. Біреу тоқыдым. Екеу тоқыдым. Үшеу тоқыдым. Төртіншісіне екеу тоқимын.
Екі осылай аяғына дейін тоқимыз. Ақ жіппен 7 қатар тоқыдым. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, ең соңғысына тоқыдым. 2 рет ауаға үлдім. 3-ші жіпке барып жауып тастаймыз. Так, болды. Енді бізге ақ жіп керек жоқ. Қиып тастауға болады. Енді бір қатар мына жібімізбен тоқимыз. Так, осы неден бастаймыз. Боковойдан бастаймыз. Осы қиған жіптен бастай берейік. Жылжымапты. Так, 5-ге көтерілеміз. 3, 4, 5. Келесі қатарда, келесі аркадан бастап тоқи береміз. Бұл сетканың соңғы қатары. Соңғы қатар сетка тоқимыз, одан кейін көйлектің етегінің үшінші бөлігі осыны бірінші қатардан 11-ші қатарға дейін қайталаймыз. Сосын сомен көйлек бізде бітетін болады. Ең соңында мына жерге түйме саламыз, бір түйме. Жерге үшінші етегінің үшінші бөлігін тоқимыз. Бірінші қатар мен 11-ші қатарды қайталаймыз. Сетка тоқмаймыз енді. Осы сеткамен бітеді. Мінекей көйлекті тоқып бітірдім. Мінекей осындай болды. Енді мына жеріне бір түйме саламыз. Бір түйме қойып, мына жерге тігеміз. Мінекей осымен болды.